Армстарт Келиферде қорытынды жаңалықтар студияда Тұқжан Шағбанқызы. Алдымен аңдатпа. Көкшетауда жедел абдоминалды хирургияның өзекті мәселелері атты халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Толығырақ мен Фариза Асылбекова сәлден кейін баяндаймын. Аманат партиясы Ақмола облыстық филиалы жандағы экологиялық кеңес пен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің бірлескен отырысы өтті. Щучинск қаласының көшелерінің біріне атақты ақын Марфуға Бектемірованың есімі берілмек. Бұл туралы сәлден соң мен Ризагүл Шаменова айтып беремін. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың туған күніне орай шет мемлекеттердің басшыларынан, шетелдік мемлекеттік органдардың, халықаралық ұйымдар мен дипломатиялық миссиялардың өкілдерінен құттықтаулар жөнелтілуде. Жылы лебіз білдірген жедел хаттар әлі де келіп түсіп жатыр. Шымкентте май өңдеу зауыты салынады. Малайзиялық компания мен Қазақстанның бизнес өкілдері осындай келісімге келді. Кәсіпорын өндіретін май трансформатор құрылысында пайдаланылады. Бүгінге дейін қазақстандық кәсіпкерлер бұл дайын өнімді сырттан импорттап келген. Бірлескен жоба жаңа жұмыс орындарын ашып, өңірдің экономикалық ілгерілеуіне септігін тигізеді. Біріншіден біз сапаны жоғарылатамыз, екіншіден бағасын енді өзіміздікі өндірістікі болған екен. Осы Шымкентте Қазақстанда жасалғандықтан бағасын төмен болады деп отырмыз. Енді шикізат базовый масла дейміз ғой жаңа. Оны мына шыносымыз бар, Атырау жаңағыдай және Павлодардағы нефтеперерабатывающий зауыттарымыз бар. Солардың арқасында шығарамыз деп отырмыз. Жалпы екі ел кәсіпкерлерінің қатысуымен өткен бизнес-форумда 7 меморандумға қол қойылды. Олардың барлығы бірлескен жобаларды жүзеге асырып, екі ел арасындағы экономикалық байланысты нығайтуға бағытталған. Малайзия, Қазақстанмен туризм, білім беру, энергетика салаларында ынтымақтастықты нығайтуға ниетті. Соңғы бір жылда екі жақты тауар айналымы 150 миллионнан 245 миллион долларға жеткен. Біздің мемлекеттеріміздің арасындағы тығыз саяси диалог, өзара серіктестіктің берік негізін қалайды. Еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаевпен сіздің кешегі кездесуіңіз екі жақты қарым-қатынастардың дамуындағы маңызды тарихи кезең болды. Қазақстан үкіметі жоғары деңгейде қабылданған барлық уағдаластықтарды іске асыруға дайын. Бүгін мемлекеттік кеңесші Ерлан Қаринның төрағалығымен президент жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Бас қосуда кеңес бақылауға алынған бір қатар стратегиялық және сараптамалық құжаттардың әзірленуі мен жүзеге асуының барысы талқыланды. Отырыста лудоманияға қарсы іс-қимыл аясында заң шығару және нақты жұмыс үйлестіру қажеттігі аталып өтті. Кеңес мүшелері мемлекеттік органдар мен қоғамдық ұйымдардың жұмысын дәйекті және жүйелі түрде ұйымдастыруға қатысты ұсыныстар берді. Сондай-ақ жиында 2023-2029 жылдарға арналған мемлекеттік жастар саясаты тұжырымдамасына енгізілетін өзгерістер мен толықтырулар талқыланды. Бұдан бөлек басқосуда 2024 жылға арналған Қазақстан жастары атты жыл сайынғы ұлттық баяндаманың құрылымы қаралды. Атырауда өткен ұлттық құрылтайдың үшінші отырысында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев берген тапсырмасына сәйкес тиісті мемлекеттік органдар заңсыз ойын бизнес мен лудоманияға тосқауыл қою үшін жүйелі жұмыс жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ президент осы бағытта кешенді жоспар түзуді тапсырды. Бұл жастар саясаты жөніндегі кеңес үшін жақсы мүмкіндік. Жан-жақты талқылау өткізіп, құжатта ең маңызды мәселелерді қамту қажет. Кәсіпорындардың 88% ESG қағидасын білмейді. Ұлттық статистика бюросы жүргізген сауалнама нәтижесі осындай. ESG қоршаған ортаға жауапкершілікпен қарау, яғни осы экологиялық қағида бойынша кәсіпорындардың табиғатты қорғаушы ретінде қалай әрекет ететіні анықталды. Ал біздегі кәсіпорындардың дені осы қағиданы білмейді. Оны елемеу экономика мен экологияға айтарлықтай қауіп төндіреді. Сенат төрағасы парламенттік комиссияның кезекті отырысында осылай айтты. Мәулен Әшімбаев атап өткендей, компаниялардың экологиялық жауапкершілігі төмен. Ежеті идеология. ESG бұл идеология, сондықтан алдағы уақытта жаңа салық кодексін қарау барысында орнықты даму күн тәртібімен ESG қағидаларын белсенді енгізетін компаниялар үшін ерекше жағдайлар қарастыруымыз керек. Жалпы қазіргі таңда бизнес орнықты даму мақсаттары мен принциптері және ESG стандарттары туралы көп біле бермейді. Осыған байланысты бизнесті ақпараттық және әдіснамалық тұрғыдан жүйелі қолдау қажет.
Малайзия, Казахстан мен халал индустрия саласында сауда көлемін арттырып, ынтымақтастық орнатуға бейілді. Бұл туралы Малайзияның дін істері жөндегі министрі Ақорда арнайы жобасында берген сұхбатында айтты. Мохт Наим бин Мохтар Малайзияда халал сертификаты бар өнімдерге сұраныс жоғары екенін жеткізді. Сонымен бірге делегация құрамындағы әріптестерінің білім қаржы саласында да нақты ұсыныспен келгенін атап өтті. Біз бизнес форумға да қатысып, Қазақстанмен бірлесіп іске асыратын жобалардың келешегін нақтылауымыз керек. Өзара қарым-қатынасты жақындата түсуге бұл сапардың маңызы зор. Әрі жаңа табыс көзі бар жобалар екі ел үшін де табысты болады деп сенем. Биыл облыс бойынша 5 миллион гектардан астам жерге дән сіңіру жоспарланып отыр. Оның басым бөлігіне майлы дақылдар, 340 мың гектарына мал азығы егіледі. Мол астық өсіруге қолайлы жерлер аз болса да, агротехникалық шараларда тиімді жүзеге асырып жүрген Біржан Салалының диқандары осы көктемде 190 мың гектардан астам жерге бия және өзге де дән дақылдар себуді жоспарлады. Биыл мен аудан бойынша 190 мың гектар егіс қалақпы егіс сеппіл отырмыз, жоспарымыз сондай. Оның енді 158 мыңы дәнді және дақылдар, 25 мыңы жемшөп, 6 мың гектарға жуық майлы дақылдар себеміз. Аудан әкімі Достанбек Ешжанов жауапты науқаның өн бойында егіс қалқаптарды күнгірқатты айыралайды. Дархандалаға шыққан дән себу агрегаттары күндік нормаларын асыра орындап жұмысты ширата түскен. Биылғы жылы 3400 тоннадай арзартылған жанар жармай бөлінді. 6 операторымыз бар. Оның бәрін біздің шаруашылықтар алып отыр уже, келіп отыр. Ешқандай ондан кедергі жоқ. Биылғы егін алқабында 480-дей трактор жұмыс істейді, 1100 селка және 28 жоғары комплекстер жұмыс істейді. Амандық болса 5-ші маусымда бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Міне биыл уже кейбір шаруашылықтар егін себу науқанын бастап кетті, 3600 гектарға уже егін егілді. Көктемнің бір күнін жылға азық еткен Біржан Сал ауданының егіншілері қауырт шақта сыр бермей еңбек етуде. Қалымбек Мұхамеджан, Дархан Жұбаев, Алмас Садуақас, Көкше ақпарат. Облыс орталығында жедел абдоминалды хирургияның өзекті мәселелері атты халықаралық ғылыми практикалық конференция өтті. Ауқымды шара Көкшетау қаласының 200 Астана медицина университетінің 60 жылдығына орайластырылған. Жиынға қатысқан қазақстандық дәрігерлер мен көршілес елдерден келген ақ халаттылар медицина саласының, оның ішінде хирургияның даму перспективаларына тоқталды. Конференция қатысушыларының алдында сөз сөйлеген облыс әкімінің орынбасары Алтынай Әміренова, аймақ басшысы Марат Ахметжановтың атынан ақ халаттыларға алғыс айтып, конференцияның маңыздылығына тоқталды. Өңірде дәрігерлер мен болашақ мамандық иелеріне жасалып жатқан жағдайларға шолу жасады. Айталық, соңғы жылдары дәрігерлерге берілетін әлеуметтік жәрдемақы мөлшері артқан. Қазіргі таңда қалалық жас маманға 2,5 миллион, ауылды жерге баратындарға 5 миллион теңге көлемінде бір реттік жәрдемақы беріледі. Сондай-ақ облыс әкімінің гранты мен стипендиясы және баспанамен қамту қарастырылған. Сонымен қатар медициналық ұйымдардың инфрақұрылымын жақсарту бойынша жұмыстар қарқынды жүргізілуде. Соңғы 3 жылда 6 жаңа денсаулық сақтау нысаны атап айтқанда, Көкшетау қаласында жоғары сапалы жабдықтармен жарақталған 200 орындық модульдік инфекциялық аурухана мен онкологиялық емхана, Астанаға іргелес аймақта 3 дәрігерлік амбулатория, Қосшы қаласында емхана, Целиноград ауданы алғашқы медициналық санитарлық орталығы іске қосылды. Жалпы өңірде медицина саласының жақсы дамып жатқанын байқауға болады, деді облыс әкімінің орынбасары. Хирургия саласында да маман тапшылығы, қажетті медициналық қондырғылармен қамту сұрақтары біртіндеп оң шешімін табуда. Осы ретте медицина саласының дамуына үлес қосып жүрген ақ халаттылардың бірқатары марапатқа ие болды. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарованың атынан сөз сөйлеген Ұлықбек Медеубеков, Ақмола облысының медицина саласы еліміздің басқа өңірлерімен табысты бәсекеге түсе алады деп оң бағасын берді. 2024 жылы аймақтың дәрігерлері медициналық қызметтердің сапасын жақсарту және халық денсаулығын нығайту бойынша қойылған барлық міндеттерді орындайтын болады. Біздің басты мақсат облыс тұрғындарын жедел, қол жетімді және сапалы медициналық көмекпен қамтамасыз ету.
Еліміздің бас нейрохирургы, медицина ғылымдарының докторы, академик Серик Ақшулақов болса, көкшетаулық дәрігерлердің жұмысын жоғары бағалап, конференция ұйымдастырушыларына алғыс білдірді. Көкшетау қаласының медицина саласы ең жоғарғы сапалы, халыққа жақсы ең жоғары сапалы көмек көрсететін үлкен медициналық ұжымға айналғанын кеше өзіміз көзімізбен көрдік. Және де болашағы өте зор. Сіздің еліңізде үлкен орталық салынайын деп жатыр. Ойлаймын, бұл орталық көп деген облыстардың басын қосатын үлкен орталық болады деп есептеймін. Көп клиникалық орталық. Сондықтан ашылатын орталыққа да үлкен табыс тілегім келеді. Конференция қатысушылары хирург дәрігерлерге арналған мұндай ауқымды шараның Көкшетауда ғана емес, жалпы солтүстік өңірде алғаш рет өткізіліп жатқанын атап өтті. Екі күнге созылған шара дәрігерлерге арналған пленарлық отырыспен аяқталды. Бірнеше тақырып бойынша топ-топқа бөлінген ақ халаттылар медицина саласындағы өзекті мәселелерді талқылап, олардың шешу жолдарын қарастырды. Фариза Асылбекова, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Ел бірлігі жобасы аясында Көкшетауда Қазақстан татарлары тарих, мәдениет, тіл, әдебиет атты бірінші халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған Қазақстан халқы Ақмола ассамблеясының этно-мәдени бірлестіктері мен құрылымдарының мүшелері, қоғам өкілдері, студенттер қатысты. Татарлар мен башқұрттар Қазақстандағы ең көп этностың бірі. Олардың 17 мыңға жуығы Ақмола облысында тұрады. Конференция аясында татар жазушылары мен журналистерінің кітап көрмесі ұйымдастырылды. Мы в тесном контакте работаем и на благо нашего. Біз қазақ халқының игілігі үшін тығыз жұмыс істеудеміз. Этносаралық ынтымақтастыққа өз үлесімізді қосудамыз. Осы қазақ жерінде тілімізді, мәдениетімізді, салт-дәстүрімізді сақтап, тату ғұмыр кешудеміз. Татар тілін оқытатын орталық бар. Біз татарлар бірлестігі журналистер мен жазушылардың көмегімен облыс және Қазақстан татарлары туралы 4 кітап шығардық. Ал Ибрагим Низамұлы Салаховтың еңбегін Қазақстан халқы ассамблеясы мен демеушілеріміздің көмегімен қазақ тіліне аудардық. Ғылыми практикалық конференция аясында тарих және мәдениет, тіл және әдебиет секциялары бойынша пленарлық отырыс өтті. Ғалымдар баяндама жасады. Айта кету керек, олардың еңбектері татар мәдениетіне тереңірек үңілуге мүмкіндік берді. Мұндай конференция халықтың санасына жалпы адами құндылықты сіңіруге ықпал етпек. Конференцияға жиылғандардың пікірі осындай. Қазақ жерін мекендеген әр ұлт өкілінің өз тілін сақталуына мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалған. Қоғамдық негізде осы жұмысты үйлестіріп жүрген ерекше жандардың бар екенін ерекше атап өткім келеді. Олар Қазақстанның және өз этносының нағыз патриоттары. Олардың жұмысына шынайы ризашылығымды білдіремін. Конференцияның жалғасы ретінде 18 мамырда Мұса Жәлелдің ескерткішіне тағзым етіп, гүл шоқтарын қою жоспарланған. Сонымен бірге Бурабай курортты аймағын араламақ. Айта кетсе, келер жылы Көкшетауда халықаралық Сабантой өткізу межеленіп отыр. Самал Ысқақова, Эльмира Оспанова, Алишер Шакубаев, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше ақпарат. Саяси қуғын-сүргіннен зардап шеккендердің құқықтарын түсіндіруге бағытталған шаралар аясында Қазақстан халқы Ақмола ассамблеясында дөңгелек үстел басындағы кездесу өтті. Аталған шараны адам құқықтары жөніндегі уәкілдің өңірлік өкілдігі ұйымдастырды. Айта кету керек, дөңгелек үстел басындағы кездесу жаппай саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орайластырылған. Жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы заң 1993 жылы қабылданды. Оның өзектілігі әлі де маңызын жойған жоқ. Политическими репрессиями признаются меры принуждения. Мемлекеттік органдардың немесе олардағы жауапты тұлғалардың саяси айғақтары бойынша жүзеге асырылатын мәжбүрлеу шаралары саяси қуғын-сүргін ретінде танылады. Өмірде немесе бас бостандығынан айыру, оның ішінде психиатриялық мекемелерде ұстау және мәжбүрлеп емдеу болуы мүмкін. Сонымен бірге елден шығару және азаматтығынан айыру, тұрғылықты жеріне немесе туған жерінен айырып арнайы қонысқа жіберу және мәжбүрлі еңбекке жіберу түрінде бостандығын шектеу. Ақта сот немесе заңмен белгіленген өзге де тәртіппен адамды саяси қуғын-сүргін құрбаны деп тану. Сондай ақ оның бұзылған құқықтары қалпына келтіру, моральдық немесе материалдық залалды өтеу. 2020 жылы президент жарлығымен саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі комиссия құрылды. Өткен жылдың 1-ші шілдесінде әлеуметтік кодекс заңды күшіне енді. Оның аясында жаппай қуғын-сүргін құрбандары мен олардың ұрпақтарына мемлекеттік арнайы жәрдемақы берілді. Единовременная денежная компенсация
жертвам массовых политических. Казахстан Республикасы азаматтары өтініш берген күннен бастап жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандары ретіндегі бір жолға ақшалай өтемақы тағайындалады. Жыл басынан бері Ақмола облысы бойынша 154 адам жәрдемақы алуға өтініш білдірді. Бәріне ақшалай өтемақы берілді. Еске сала кетейік, өтемақы мөлшері арнайы қоныста болған әр ай үшін есептеледі. Ол үшін анықтама орындарында болған күндері көрсетілген мұрағаттық анықтама қажет. Соңғы 4 айда осы құжатты алу үшін құқықтық статистика және арнайы еске алу комитетін облыстық департаментіне 300-ден астам адам жүгінген. Лаура Дәулетбек, Эльмира Успанова, Жүрсін Өмірза, Көкше ақпарат. Бұл көктемгі су тасқыны өңірдің бірнеше елді мекеніне біраз материалдық шығын әкелді. Қызыл су Көкшетау қаласына, Атбасар, Астрахан, Бұланды, Жарқайың және Есіл аудандарына ең көп залал келтірген. Бұл аймақтарда төтенше жағдай режимі де жарияланды. Аманат партиясы Ақмола облыстық филиалы жанындағы экологиялық кеңес пен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің бірлескен отырысы өтті. Экологиялық кеңес отырысына 5 ауданның әкімі мен орынбасарлары қатысты. Олар су тасқынынан зардап шеккендерге келтірілген залалды өтеу, сондай-ақ нысандарды қалпына келтіріп, жөндеуге қатысты жасалып жатқан шараларды баяндады. Айталық Атбасар ауданында 377, Жарқайың ауданында 187, Астрахан ауданында 190-нан аса, Бұланды ауданында 50 үйді су басқан. Арнайы комиссия келтірілген шығын мөлшерін есептеп жатыр. Зардап шеккендердің басым бөлігі бір реттік көмек алды. 368 заявление согласно акту УЧС в настоящее время выплачено. Қалалық төтенше жағдайлар жөніндегі басқарманың актісіне сәйкес 368 өтініш келіп түсті. Төлемдердің жалпы сомасы 135 865 600 теңге. Бағалау жүргізуге және материалдық залалды өтеуге 168 өтініш түсті. Бұл Қылшақты өзенінің тасуы салдарынан зардап шеккен баспаналар. Комиссия 55 өтінішті қараудан бас тартты. Бағалар жүргізуге 112 өтініш жіберілді. 101 өтініш бойынша 51 382 350 теңге төленеді. Баспаналарға келтірілген шығынның мөлшері 700 000 мен 1,5 миллион теңгенің шамасында. Экологиялық кеңес отырысында Аманат партиясы сайлауалды бағдарламасының орындалу барысы да талқыланды. Жол картасын жүзеге асыру аясында Қылшақты өзенін тазалау мәселесі қозғалды. Жұмыс тобы құрылған. Бұған дейін өзен арнасын тазарту жобасына облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы жауапты болып келген еді. Енді бұл жұмыс өзге жауапты тұлғаларға тапсырылмақ. 2022 жылы Көкшетау қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының балансына өтті. Былтыр 4-ші кезек бойынша тазалау жұмыстары басталды. Қазір Қылшақты өзені бойынша жұмыстар толығымен Көкшетау қаласы әкімдігінің құрылыс бөліміне берілді. Айта кетейік, Көкшетау қаласы бойынша су тасқынынан зардап шеккен аймақта 89 тұрғын үй жарамсыз деп танылды. Қазір 26 пәтер табысталды, тағы 15 пәтердің құжаттары рәсімделіп жатыр. 50 тұрғын үйге қатысты техникалық тексеріс аяқталды. Мақпал Ерғалиева, Медет Қайыркенов, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше ақпарат. Тәуелсіздік таңымен бірге тарихи маңызға ие жер су атаулары қайтарылуда. Кеңес үкіметінен бері өзгермеген ескі көше атаулары да жаңғыртылуда. Әдебиет әлемінде өз қолтаңбасын қалдырып кеткен кербез ақын Марфуға Бектемірова Шишинск қаласында өзі білім алған нөмір 9-шы мектеп гимназиясы орналасқан көшеге ақынның есімі берілді. Айтулы шараға орай қазақтың аяулы дарынды қызына жерлестері ерекше құрмет көрсетті. Көшенің ашылуы салтанатына орай мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Оған зиялы қауым өкілдері әдебиет ғылымының майталмандары мен ақынның жақындары жиналды. Салтанатты іс-шара басталмас бұрын қаламы ұшқыр ақынның еңбектері қойылған көрме ұсынылды. Ол жерге ақының 30-дан астам кітабы мен жинақтары қойылды. Редакторлықпен айналысқан шетел жазушылары, оның ішінде міне Рим ақыны Овидийдің Туған жер, Көрнек тым деген өлеңі бар, Жұмбақ тас, Көкшетауы. Осы мына көшенің атын Марфуға Бектемірованың атын бердік көшеге. Мен ономастика комиссиясының мүшесімін, сонда қаралып бір ауыздан құптап көшенің атын бердік. Естелік қалсын, тарихта қалсын аты, келер ұрпаққа жыры қалсын, жырын оқысын балалар, үлгі алсын, жас өрендер деп деген ниетпенен сондай іс-шара жасадық. Соңғы 2 жылда мораторий болды, көп ауыстырған жоқпыз. Біз оның алдында 74 көшенің атын ауыстырдық бір рет, одан кейін тағы да 30, 100-ден асып кетті көшенің атын ауыстырдық.
Марфуға Бектемірова өзінің туған өлкесін ерекше көркем бар махаббатымен жырлап кеткен ақынның бірі. Көңіл әуендері арман қанатында, қарлыға шатты ұжымдық жинақтармен жанары жәудір дүние, айдыным менің, ғашық жүрек сияқты еңбектері де бар. Қазақстанның мәдениет қайраткері, ақын жазушы Марфуға Бектемірованың жұбайы Есенгелді Сүйінов игі істің жастарға берері көп екенін атап өтті. Өскелен ұрпақты әсіресе мектепте оқып жүрген оқушыларды өзінің тарихын білуге, өзінің атақты адамдардың өмірінің үлгі алуға қазақстандық патриоттыққа тәрбиелейді. Сондықтан да бұл жұмыс ары қарай өзінің жалғасын таба беруге тиісті. Емелян Пугачев көшесін, сол қазақтың үлкен шет жерлерге де белгілі ақыны, талантты ақыны Марфуға Бектемірованың есімімен аталып, аудандық мәслихаттың шешімі шықты, аудан әкімінің қаулысы шықты. Бұл жалпы алғанда жергілікті тұрғындардың, жергілікті халықтың талап-тілегіне сәйкес жасалған үлкен игі шара. Былтыр мектеп оқушылары аномастика ғылымын тереңінен зерттеп, қала көшелерінің атауларын тұрғындар арасында талқыға салу мақсатында түрлі бейне жазбалар түсіруді қолға алған. Сонымен қатар репортаждар түсіріп, ғылыми жоба жазғандар да бар. Көпнесе адамдар біле бермейді көшенің аты неге ауысқанын, кімнің атына ауысқанын, бірақ оның барлығын білуіміз тиіс, себебі ол біздің тарихымыз. Біздің осы ғылыми жобаның барысында өзіміздің Instagram парақшамызды ашқан болатынбыз. Ол жерде қаншама оқырмандарды жинап, күнде әр көшеге 20-дан 30-дан астам көшелерге репортаждар дайындап, өзіміздің оқырмандарымызды комментарияларда тыңдап, осыны біз ойға талқыладық. Соның арқасында қазір біз көптеген қорытындылар көріп жатырмыз, және де болашақта үлкен жетістіктерге жетеміз деген сенімдемін. Щучинск қаласында 2000-ға жуық көше атауы бар. Соның басым бөлігінің атауын өзгерту қазіргі заман талап етіп отыр. Десе де оң үдеріс байқалады. Көш жүре түзеледі, дейді жиылған қауым. Риза Гүлшаменова, Медет Қайрекенов, Көкше ақпарат. Зеренді ауданындағы парус сауықтыру орталығының аумағында Думан педагогикалық жасағының вожатыларға арналған халықаралық инструктивті лагері басталды. Мұндай шара кең көлемде алғаш рет ұйымдастырылуда. 17-19 мамыр аралығында вожатылар жоғары білікті мамандардан практикалық және теориялық білім алады. Думан педагогикалық жасағында білім алушылар 26 бағыт бойынша дайындықтан өтеді. 9 айда алған білімдерін 300-інде қолданады. Осы слет аясында тымыдыға кіретін екі елмен әріптестік туралы меморандумға қол қойылады. Инструктивті лагерь 3 күнге жалғасады. Бұл нақты практикалық курстар. Биыл біз Қырғызстан және Өзбекстан елдерінің вожатайлық волонтерлік қозғалысын шақырдық. Инструктивті лагерь аясына меморандумға қол қойылып, өзара тәжірибе алмасамыз, яғни аталмыш елдердің вожатайлары бізге келіп, отандастарымыздың қалай жұмыс істейтінін көре алады. Сол сияқты қазақстандықтар Қырғызстан мен Өзбекстанға барып, сол жақтағы әріптестерімен таныса алады. Қазіргі таңда облыс аумағында 20 лагерь бар. Олардың басты мақсаты жазғы маусымның ашылуына мықтап дайындалу. Сауықтыру лагерлеріндегі вожатылардың басты міндеті балаларды қарсы алу, демалыс бойы олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, көтеріңгі көңіл күй сыйлап, бос уақыттарының тиімді өтулерін ұйымдастыру. На сегодняшний день бүгінгі таңда вожатылар жай ғана тәлімгер емес, олар үш ай бойы балаларды шабыттандырып, жаңа нәрселер үйретіп, бойларына отансүйгіштік қасиеттерді дарыта білетін маман болулары тиіс. Сонымен қатар балалардың жаңа достар табуларына, топта жұмыс істеулеріне, сайыстар мен шығармашылық кештерде өздерін жан-жақты танытуларына мүмкіндік жасаулары керек. Көршілес елдерден келген мамандарды Думан педагогикалық жасағындағы вожатылардың ауызбіршілігі таң қалдырды. Олар тәжірибе алмасудың қызық болғанын атап өтті. Біз мұнда тәжірибе алмасу үшін келдік. Өйткені Думан педагогикалық жасағының бағдарламасы өте қызық. Өзбекстан аумағында мұндай жасағы жоқ. Бізді шақырған ұйымдастырушыларға рахмет.
Думан педагогикалық жасағының ерекшелігі практиканттарды профессорлар, медициналық қызметкерлер мен төтенше жағдай саласының мамандары үйретеді. Ал 42-мамыр айларының аралығында аптасына 2 рет ұйымдастырылатыны жиындарда болашақ вожатылар алған білімдерін іс жүзінде дәлелдейді. Аталмыш халықаралық шара бұл бағыттағы жаңашылдықтардың аздық етпейтінін дәлелдеді. Фариза Асылбекова, Вероника Цветкова, Дархан Мужубаев, Алмас Садуакасов, Көкше ақпарат. Облыс аумағындағы бірнеше аудандарда көктемгі су тасқыны кезінде жарияланған төтенше жағдай режиміне байланысты ұлттық бірыңғай тестілеу мамырдың 25-і мен шілденің 12-сі аралығында өткізіледі. Ал қалған аудандардың түлектері тестілеуді 16-шы мамыр мен 5-ші шілде аралығында тапсырады. Биыл облыс бойынша 11-ші сыныпты 5000-ға жуық түлек аяқтайды. Оның ішінде 242 түлек алтын белгі төс белгісін алуға, және 365-і үздік аттестатқа үміткер. Су тасқыны болған аймақтың оқушылары қорытынды емтихан тапсырудан босатылмайды. Тек өндірістік қажеттілікке байланысты бөлімді және 90-ды жиынтық бағалау тапсыру сәл кейінге шегерілмек. Жалпы су тасқыны кезінде облыстағы 4 білім ошағына зақым келді. Қазіргі таңда осы міне 4-600 миллионға жуық ақша көзделіп отыр, 4 нысананы жөндеуге. Ертөстік лагеріне 93 миллион ақша бөлініп, қазіргі кезде балабақшаның жұмысы қарқынды жүріп отыр. Осы майдың аяғына дейін барлық жұмыстар бітеді деген жоспар бар. Атбасар ауданы бойынша, жаңа айтып кеткен бірінші мектепке 228 миллион теңге ақша смета бойынша көзделіп отыр. Ол жерде қазір демонтаждық жұмыстар жүріп отыр. Ал қалған екі нысанамыз, ол Жарқайың ауданы мен Атбасар ауданындағы лагерге әзірше сметалық құжаттар дайындалып отыр. Биыл облыстағы колледждерде 6500-нан аса студент оқуын бітіреді. Оның ішінде 5000-ға жуығы мемлекеттік тапсырыс шеңберінде білім алғандар. Алдын ала жұмысқа орналасу көрсеткіші 75%-ті құрайды. Жазғы демалыс кезеңінде облыс аумағында 20 лагер жұмыс істейді. Су тасқыны салдарынан Атбасар ауданындағы Есіл мемлекеттік лагері бүлінген. Қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу үшін демалыс орны уақытша жабылған. Қалған мемлекеттік және жекеменшік лагерлер қазір жазғы маусымның ашылуына дайындық жұмыс старым пысықтауда. Мақпалай Бабина, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Зеренді ауданындағы мәдениет үйінде діннен адасқандар тақырыбында театрландырылған қойылым өтті. Шара діни экстремизм, терроризм және радикализм ұғымдарына қарсы күрес аясында өткізілді. Облыста конфессияаралық келісімді нығайту және терроризмнің алдын алу жұмыстары жалғасуда. Жастар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізетін тәжірибелі теологтарды тартуға көп көңіл бөлінеді. Театрландырылған қойылымға орта мектеп оқушылары мен аудан колледжінің студенттері қатысты. Шараға аудан әкімі, күш құрылымдарының басшылары, терроризмге қарсы комиссия мүшелері қатысты. Ғасырымызда адамзаттың бүгінгі күні даму қарқыны дамуында бүгінгі үлкен рөлдің атқаратыны мынау әлеуметтік желілерді дейміз ғой. Бүгінгі заманда мынау интернет, ақпараттық технологиялардың даму заманында бүгінгі мына жастар әсіресе бүгінгі күні осы әлеуметтік желі пайдалануда өте белсенді. Сол бүгінгі қоғамдағы ең басты осы жағдайға байланысты біздердің мына бүгінгі шараның ұйымдастырылуы да үлкен осыған байланысты түсіндірме ретінде біз осындай бастама көтеріп жатқан жағдай бар. Мұндай шаралар жиі ұйымдастырылады. Атап айтқанда дәрістер, кездесулер мен ойындар түріндегі форматта өткізіледі. Самал Сқақова, Мадина Абдыкарымова, Алишер Шакубаев, Көкше ақпарат. Түркі мөрі, Алтын Орда ханының, Қазақ Султанының Сақиналы және Ахмет Ясауи мөрлері Мәлік Ғабдуллин музейінде Түркістан облысынан жеткізілген ұлы дала мұрасы атты тарихи танымдық көрме өтті. Шара 18-ші мамыр халықаралық музей күні қарсаңында ұйымдастырылды. Көрермен назарына Қазақ хандығы дәуірін сипаттайтын 30-ға жуық экспонат ұсынылған. Көрмеде темір тостағанға, керамикаға жазылған, тасқа қашалған, ағаш пен қағазға жазылған хаттар бар. Ең ерекшесі 13-ші және 14-ші ғасырлардағы Алтын Орда хандарының сенім құжаты пайза. Ол алтыннан, күмістен, қоладан және ағаштан жасалған. Тарихқа үңілсек, кезінде елшілер, саудагерлер мен саяхатшылар мемлекеттік шекарадан өткен кезде осы пайзаны пайдаланған. Онда ел билеген адамның әмірімен рұқсат етілген деген жазу болыпты. Жалпы көрмеде көздің жауын алар жәдігерлер өте көп.
Көрмөтөрүнүн көзгө түшөтүн жадыгерлердин бири тагы да бул 8-9 асырларда казак жаугерлеринин асынган бес каруу жана Чыгыш Казакстан облусу Элике сайынан корумунан табылган акинак күрзү сыяктуу согуз куралдары. Көрмөдөгү тарыхый маңызды кундуу жадыгерлердин бири тастан кашалган кирпичтен күйдүрүлгөн агачтан оюлган сак руна жана араб тилдеринде жазылган хаттар. Сонун ишиндеги 1969 жылы Алматы каласы Эсип обасынан табылган руналык жазбалар түскөн эң көне жадыгер күмүс тостаганга жазылган сак хаты болады. Арнамызга келип жеткен жаңалыктар легосу мен тамам. Келеси кездескенше аман сау болуңуздар.